армысыздар, қадірменді отандастар. Әйелі Салтанат Нүкенованы өлтірді деп айыпталған экс министр Қуандық Бишімбаевпен осы оқиғаны жасырды деп айыпталған оның туысқан бауыры Бақытжан Байжановқа ақыры үкім шықты. Себебі Жакишев пен басқа қайраткерлер билік бейшара келіншектің өлімін шоу театр жасағысы келгенін айта бастады. Астанадағы ауданаралық қылмыстық сот бұрынғы экономика министрі Қуандық Бишімбаевты әйелі Нүкенованы қинап, аса қатыгездікпен өлтірді деген айыппен 24 жылға түрме жазасына кесті. Ал қылмысты жасырды деп айыпталған Бақытжан Байжановты 4 жылға соттады. Халқым, егер бұл үкімдерді әділ санасаңыз, лайк басыңыз. Бізде қарапайым адамдар бірін-бірі өлтіргенде тек 10 жылдай отырады. Ал 24 деген өте әділ жаза. Ал Байжанов туралы не ойлайсыз? 4 жыл жетер ме? Комментарийге жазыңыздар. Істі қараған судья Айжан Көлбаева екеуінің айыбы жәбірленушілердің айтқанымен, экспертизамен, видеолармен, аудиожазбалармен, куәгерлердің сөзімен дәлелденді деп мәлімдеді. Сот үкім шығарар кезде Бишімбаев пен Байжановтың кәмелетке толмаған балалары барын ескерген. Ал Бишімбаевтың бұрын сотты болғанын және қылмысты мас күйде жасағанын жағдайды ауырлататын жайт деп таныған. Тараптар сот үкімімен келіспесе, 15 күннің ішінде апелляциялық шағым түсіруге құқылы. Бишімбаев сот үкімі түсінікті десе, Байжанов үкімге қатысты пікірінде не үшін 4 жыл берілді? Кінәсіз адамды соттадыңыздар деді. Іс алқабилердің қатысуымен қаралды. Судья үкімді түсіндіріп, алқабилер басым дауыспен Бишімбаев Нүкенованы қинап, аса қатыгездікпен өлтірді. Байжанов аса ауыр қылмысты жасырды деп танығанын айтты. Сот аяқталған соң марқұм Салтанат Нүкенованың туыстары жылап шықты. Әкесі Амангелді Нүкенов азаттыққа ауыр жаза күткен, бірақ 24-ші жыл жазаны да қабылдайтынын мәлімдеді. Салтанаттың әкесі үкім шығар алдында Бишімбаевқа өмірлік жаза тағайындамаса, шешім әділ болды деп есептемейтінін айтқан еді. Нүкенованың ағасы Айтбек Амангелді осындай үкімді де бір нұсқа ретінде күткенбіз. Осы жазамен тоқтаймыз. 24 жылдан кейін ол 68 жасқа келеді. Мұны өмірлік жаза деп қабылдасақ та болады деді. Ал Бишімбаевтың анасы Альмира Бишімбаева сот үкімі оқылып жатқанда жылап, басын шайқап тұрды. Бірақ ол соттан кейін тілшілерге пікір беруден бас тартты. Бишімбаевтың адвокаттары сот шешімімен келіспейтінін, оған шағым түсіретінін мәлімдеді. Прокурор Айжан Аймағанова Бишімбаев шартты жазамен босап шығуға тек 2040 жылы өтініш бере алатынын, бірақ уақытынан бұрын шартты жазамен босап шығу үшін жәбірленуші тараптың келісімі керегін айтты. Жоғарғы соттың мәліметінше, мемлекеттік айыпталушылар Бишімбаевқа 24 жыл жаза сұраған. 9-ші қарашада Астанадағы мейрамханасында Салтанат Нүкенова қаза тапқан. Оның өліміне күдікті ретінде Қуандық Бишімбаев ұсталған еді. Оқиға болған ресторан Бишімбаевтар отбасына тиесілі. Осы оқиғадан соң Бишімбаевқа Салтанат Нүкенованы аса қатыгездікпен қасақана өлтірді деген айып тағылса, Байжанов қылмысты жасырды деп ұсталған еді. Сот процесі қалай болды? 11 наурызда басталған сот процесін жоғарғы сот 27 наурыздан бастап желісі арқылы тікелей трансляцияда көрсетіп, әр сот отырысын миллиондаған адам тамашалады. Процесс кезінде марқұм Нүкенованың ағасы Айтбек Амангелді қарындасының көзімен беті көгерген фотоны көрсетті. Ол Бишімбаевтың Нүкенованы ұзақ уақыттан бері ұрып, қысым жасап келгенін айтқан. Ал 44 жастағы Бишімбаев соттың басынан Нүкенованы аса қатыгездікпен әдейі өлтірмегенін айтумен болды. Ол 9-ші қарашада Астанадағы мейрамханасында Нүкенова екеуі алкоголь ішіп, кейін Нүкенова еденге және унитазға өзі құлап, басын жарақаттап алғанын алға тартты. 9-ші сәуірде сотқа келген сот медицина сарапшысы Тахир Халимназаров Нүкенованың басынан алған жарақаттарын манекенге салып көрсетіп, жарақатқа бастан ұру себеп болғанын айтқан. Сарапшының айтқаны Бишімбаевтың Нүкенова еденге, унитазға өзі құлады деген сөзін жоққа шығарды. Есін білетін адам басынан мұндай жарақат алмайды. Себебі есін білетін адам құлағанда рефлектімен басын қорғайды. Егер адам биіктен құлдырап барып құласа басын қорғай алмауы мүмкін. Ондай да болады. Бірақ адам тегіс жерде тұрып құласа, мұндай жарақаттарды алуы мүмкін емес деген еді экспертиза өкілі. Сотта оқиға болған күні мейрамханаға полиция келген кездегі видеоны да көрсетті. Полиция жетонына жазылған видеода полицейдің күйеуі әйелімен ұрсысып, өлімші етіп ұрып тастаған. Әйелі грузин 200-ділер, күйеуі ұсталды деген естіледі.
Ал Бишімбаев полиция көлігінде «Мен не істеп қойдым? Мен оны өлтірдім» дейді. Отырыс кезінде ресторанның камерасына түсірілген видеода көрсетіліп, онда Бишімбаевтың Нүкенованың басынан ұрып, шашынан сүйрегені көрінді. Бишімбаев Нүкенова ес-түссіз жатқанда жедел жәрдемге емес, Балгерге хабарласқаны, басқа елдермен хабарлама жазысқаны белгілі болды. Ал Бақытжан Байжанов сол күні ресторан қызметкерлерін таратып, видеокамерадағы жазбаларды өшіргені, Нүкенованың телефонын Салтанаттың үйіне апарғаны анықталды. Байжанов айыпты мойындамады. Ол камерадағы видеоны Бишімбаевтың бұйрығымен өшіргенін, Нүкенованың қаза тапқанын да видеоны өшіру себебін де білмегенін айтты. Сотта белгілі болғанындай, Бишімбаев мейрамхананың кабинкасында жатқан Салтанаттың денесі суық болып кеткен соң Байжановқа жедел жәрдем шақыруды тапсырған. Кешкі сағат 8-де келген жедел жәрдем Нүкенованың қайтыс болғанын айтқан. 22 сәуірдегі сот отырысында Бишімбаев сотқа ұялы телефонының паролін беріп, телефоннан былтыр 9 қарашада түсірілген 12 видео табылды. Видеода Бишімбаевтың Салтанаттан «Райымбек Батталовпен жаттың ба?» деп бірнеше рет сұрап, қинап жатқаны естіледі. Судья Айжан Көлбаева марқұмның ағасы Айтбек Амангелдіге видеоның ауыр екенін айтып, көрмей ақ қойыңыз деген. Бірақ Нүкенованың ағасы видеоны көрейін деп шешіп, артынан жылап жіберді. Бишімбаев басында бұл видеоларды монтаж деген, бірақ кейін видеоны өзі түсіргенін мойындады. Артынша Атамекен кәсіпкерлер палатасының төрағасы Райымбек Батталов видео мәлімдеме жасап, Бишімбаевтың сөзін жоққа шығарып, видеодағы сөздерді сандырақ, жала деп атады. Бишімбаев соңғы сөзінде Нүкенованың өліміне себеп болғанын мойындап, бірақ қасақана өлтірмегенін айтты. Ал Байжанов соңғы сөзінде айыпты мойындамады, бірақ оның жазасы басқалардың қайғысын жеңілдетсе, кез келген жазаға дайын екенін жеткізді. 31 жастағы Салтанат Нүкенованың қазасы Қазақстанда жиі болатын құбылыс әйелге әлімжеттік жасау мәселесін күн тәртібіне қайта шығарып, тұрмыстық зорлық-зомбылық жөніндегі пікірталасты күшейтті. Құқық қорғаушылар әйелді кемсіту барлық деңгейде әлі жалғасып отырғанын айтады. Ал Бишімбаевтың соты болып жатқан тұста Қазақстан тұрмыстық зорлық-зомбылыққа жазаны қатайтатын заң қабылдады. Елде бұған дейін отбасындағы зорлық-зомбылыққа әкімшілік жаза беріліп келсе, енді қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Бишімбаев кезінде болашақ бағдарламасымен батыста білім алған, экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың билігі тұсында үкіметте жоғары лауазымды қызметтер атқарған. 2017 жылы қаңтарда Бишімбаев жемқорлық айыбы бойынша ұсталып, 2018 жылы наурызда 10 жылға сотталған. Кейін президент оған рақымшылық жариялап, сот кескен жаза мерзімін 4 жылға дейін азайтқан. 2019 жылы қазанда Бишімбаев шартты жазамен түрмеден босап шыққан. Осы дау өршіген тұста құқық қорғаушылар Қазақстан билігін тұрмыстық зорлық, зомбылыққа қарсы заңды күшейтуді талап еткен. Парламент осы талаппен үндес заң жобасын қабылдап, 15 сәуір күні оған ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қол қойды. Ел арасында бұл заңды салтанат заңы деп атай бастады. Ал Қуандық Бишімбаев кезінде батыста білім алған экс-президент Нұрсұлтан Назарбаевтың билігі тұсында үкіметте жоғары лауазымды қызметтер атқарған. 2017 жылы қаңтарда Бишімбаев жемқорлық айыбы бойынша ұсталып, 2018 жылы наурызда 10 жылға сотталған. Кейін президент оған рақымшылық жариялап, сот кескен жаза мерзімін 4 жылға дейін азайтқан. 2019 жылы қазанда Бишімбаев шартты жазамен түрмеден босап шыққан. Бір сөзбен айтқанда, басынан бірнеше рет ұрған. Есі бар адам өздігінен мұндай жарақат алмайды, деді. Астана қаласының қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында алқаби мүшелері алдында сөйлеген сот медициналық сарапшы Тахир Халимназаров. Сот наурыз айының аяғынан бері 31 жастағы Салтанат Нүкенованың азапты өліміне қатысты қылмыстық істі қарап жатыр. Сотталушы марқұмның азаматтық некедегі күйеуі Қазақстанның бұрынғы ұлттық экономика министрі Қуандық Бишімбаев. Екеуі ислам діні жоралғысымен неке қидырған. Нүкенова басына бірнеше соққы тиіп қайтыс болған. Адам құлаған кезде мұндай жарақат алмайды деп түсіндірді сарапшы. Сараптама қорытындысы марқұмның қанында болмашы мөлшерде алкоголь барын анықтаған. Халимназаров әйелдің мойнында буындырғаннан қалған із барын айтты. Сарапшы соққы тиген Салтанаттың басында қандай жарақаттар болғанын манекенге фломастермен салып көрсетіп, тәптіштеп баяндады. Халимназаровтың сөзін оның алқаби мүшесі және сот процесін тікелей эфирден көрген миллиондаған адам тыңдады.
Қазір Нүкенованың қазасын бүкіл Қазақстан талқылап жатыр. Бұл сот процесі жайлы әңгімені журналистер, заңгерлер мен белсенділер ғана емес, кез келген дәмханада да, қоғамдық көлікте де, спорт залда да, көшеде де жұрт сөз қылып жүр. Бұған бәрі әсер етті. Айуандық пен адам өлтіру, айыпталушының танымал тұлға екендігі, гендер теңдігі тақырыбының әлемдік трендке айналуы, процесті техникалық тұрғыдан ұйымдастыру дейді сотты бақылап жүрген адвокат Жохар Өтебеков резонанс тудырған іс жайлы. Сот алғаш рет бірнеше камера қойып, дыбысы жақсы тікелей эфир ұйымдастырды.